Сәлеметсіздер ме, балдар? Бүгін математикалық сауаттылықтан ОБ-ға дайындылық ретінде, ОБТ-ға дайындылық ретінде 1270-ші нұсқаның бірінші бөлімін талдайық. Ол алғашқы 10 есеп болады, иә? Мынау нұсқа, бұны талдап жатудың қажеті жоқ. Бидет бірінші зевінде, иә, жаңа логикалық амал дөңгелектің ішінде жаңа крест келесі өрнекпен анықталған болса 4 жаңа шартты белгі 2 тең болады неше соның мәнін табу керек, иә. Сондықтан бұны қалай табамыз дегенде былай істейміз, иә. А-ның орнында 4 бар, бұның орнында 2 бар деген сөз, иә. A'nın orunda 4, bunun orunda 2 var. A'nın orunda 4 var, bunun orunda 2 var. Yendi 4 cağa belgi. 2 desek onu tiyen. Yendi anacak dolu ne mene? A kvadrat kosulgan B kvadrat top durga. Belgi boyunca A kvadrat degen 4'ün kvadratı bolat. Kosasın B'nin kvadrat degen ol 2'nin kvadratı bolat. Aslında A ol 4'ten bana azaytasın, 2'ni azaytasın, ya? Sonda çıkartın san 4, 4'ün 16, kosulgan 2, 2'nin 4, 4'ten 2'ni alsan 2 kalat. Sonsun o 20, 20'ni bölüsün 2'ye de. Sonda 10 degen san çıkart. Sonda örnektin mene 10 eken, ya? Cevabı E bolat degensiz, ya? Kelesi. Келесі тағы да логикалық амал дейді. Так, бұнда сразу жазайық, иә. Сонда немене болады? Тең болады, немене нешеге тең болады жазамыз сразу да. Так, А-ның орнында 10 бар. Сонда үстінде А көбейтілген Б болып тұр ғой. Сонда 10 көбейтесің. Bunun orunda 6 var, 6'a da. Aslında tübür aslında A kosulgan bala. Dostu 10 kosulgan 6 bala diye. Sonunda bu üstünde 60 degen san çıkart. Aslında 16, 16'dan 4 degen san çıkart. Bu sonunda 15 degen san çıkart ya. Bunun cevabı sonunda 15 nemese E bala diyorsun ya. Tak, şimdi 3. sebebi. Принтер бір бет қағазды 3 секундта басып шығарады дейді. Осы принтер 3 минутта қанша бет қағазды басып шығаруға болатынын анықтаңыз дейді. Енді бұл оңай есеп, е, балалар. Бір бетті 3 секундта шығарады. Сонда 3 минутты ең алдымен неше секунд екен тауып аламыз. 3 минутты көбейтеміз неше 60-қа. Sonda 180 sekund bağlı, ya? Yendi olsa 100 sekund, sen sekundun içinde 3 sekund neşiret bar demen tabamız, ya? 60 bağlı, sonda, ya? Sonda 60, 3 sekund 60 ret bar olsa, sonda qaytad, 60 bet qağazdı çıxaradı, ya? 60 bet qağazdı çıxaradı. Жауап болады да. Келесі 4-ші. Байқайық қалай жазып отыр екен. Нормальный жазып отыр ма? Нормальный жазып отыр, иә.
Так. Төртінші есебі. Төмендегі графикте жүргізушінің Астана қаласынан Көкшетау қаласына көлікпен жүріп өткен жылдамдығы берілген. Графикке қарап жылдамдықтың өзгеріс ауқымын тап дейді. Жылдамдықтың өзгеріс ауқымы дегеніміз қалай таушы еді? Өзгеріс ауқымы бір сөзбен айтқанда енді ол дельта б деген сөз ғой. Егер жылдамдықты б мен белгілесек, ол дельта б ол немереге тең болады дегенде жылдамдықтың ең үлкен мәнінен жылдамдықтың ең аз мәнін азайтамыз. Сонда графикте қараймыз, жылдамдықтың ең үлкен мәні мұнда тұр, иә? Ең аз мәні мұнда тұр міне. Ең үлкен мәні 120 км сағатта. 120. Азайтамыз, ең азы 40. 40, сонда 80 болады деген сауқым, иә? 80 болады. Жауап сонда 80 болады екен, иә? Жаңа жауабын қоймаймыз, қоймаймыз жерге. Жауабын алып берейін мен. Жауап мынау ғой. Жауабын мына жерге орналастырайық. Вот 80 жауап е болады, иә? Е болады. Жауабы е болады. Келесі қарайық тұрадыр. Нормально, да? Нормально. Раз-два. Раз-два, раз-два, да? Так, келесі бізде болады ол бесінші. Так. Графикте дейді Lenovo компьютерінің 7 жылдық сатылым мөлшері көрсетілген. Сатылым мөлшерінің арифметикалық ортасын деп дейді. Арифметикалық ортасын қалай табамыз? Арифметикалық ортасын табу үшін барлық мәндерін қосамыз. Біріншісі 50 болады, да? Одан кейінгісі 150 болады. Одан кейін қосылған 100 болады. Одан кейін қосылған 250 болады. Одан кейінгісі 300 болады. Одан кейінгісі 150 болады. Қайтадан 150 болады. Одан кейінгісі қайтадан 50 болады екен, иә? Осылар енді неше жылды? 7 жыл деді ме? Сол 7-ге бөлеміз енді. Сонда жылдық орташа сатылымы қанша екен шығады? Жылдық орташа сатылымы бізде шығады. Сонда неше шығады? Барлығын қосып жібергенде 1050 болады екен балалар, иә? 1050. Бөлеміз 17-ге. Тең болады. Неше шығады? 150 болады. Орташа сатылымы 150, тоже жауап е болады, иә? Так, келесі 6-шы есеп. Так. Вот бірінші бір теңдік берген, теңдігі берілген. Осы теңдіктен А қосылған 5-тің өрнегінің мәнін тап дейді. Да бірінші А-ның мәнін тауып аламыз, иә? Осы не істейміз? А-ның мәнін табамыз кәдімгі. А тең болады
10 bakteriyal degenimiz aslında 9 bakteriyal, sonra 9 bakteriyal köbeytilgen 10 bolat deyiz. Aslında 9 bakteriyal bolat, ya? 9 bakteriyal. 9 bakteriyal men 9 bakteriyal ketet. Kosulgan işi 5 bar koy. Sonda bu 15 degen san bolat, ya? 15 degen san bolat. Endi bizge A kosulgan 5'nin mäni tabu kerek. A kosulgan 5'nin mäni. A'nın ornuna 15'ti koyamız. Oğan 5'ti kosamız teng 20 bolat deyiz. Bu sonda 20 degen san çıkadı, ya? A bolat 20 degen san çıkadı. Tak, kelesi 7-nji esep. Жетінші есебі, да? Кіші етік байық бірінші. Одан кейін жауабын байқайық. Жауабын оғы. Так, 7-нчи септе былай дейді. Ботаға 1000 грамнан кем мөлшерде құлпынай сатып алу керек дейді. Бота деген балаға 1000 грамнан кем, то есть 1 килограмнан кем құлпынай сатып алу керек. Базарда жемістерді тек жәшікпен сатады екен дейді. Сатушылар болады, алсаң бір жәшігін алып бөліп сатпаймын деген. Сол сияқты ғой, бөліп сатпаймын деп тұр ғой, иә. Иди 250 грамдығын ал жәшіктен. Оның бағасы 70 теңге. Ал 400 грамдығын алатын болса, оның бағасы 105 теңге болады дейді. Оған қандай жәшіктерді таңдап алу тиімді екенін анықтаңыз дейді. О, таңдаудың қай тәсілі тиімді болатын, иә? Қай тәсілі тиімді болатын анықтауымыз керек. Негізі ол тиімді дегені немене? Бағасы аздау, сосын кейін мөлшері жаңағы 1000 грамға жақындау болу керек, 1000 грамға жақындау болу керек. Енді барлығын қарап көрсек, мысалы А тәсілінде де ол екеуінде жаңағы үлкен жәшік болып тұр ғой. Ол да жаңағы 800 грамм бұл мөлшері пайдет. Бағасы қанша болатын көрек? 800 грамның бағасы 105-ті 2000 көбейсен. 105 көбейтеміз 2-ке, ол 2010 теңге болады, е? Ал одан кейін бір үлкен бір кішіні алуға болады дейді. Ол 650 грамм. Мынауымыз жаңа бізден неше грамм болды? 800 грамм, е? 800 грамм болды. Мынауымыз екінші жағдай 650 грамм. Бірақ бұның бағасы жаңағы неше болады? 70 қосылған 105 дегенде бұл 175 теңге болады, иә? Так, үшінші жағдайда үшеуі де кішкене болып тұр ғой оның, иә? Үшеуі де кішкене. Сонда 250 грамды үшпен көбейтсең 750 грамм болады. Бағасы оның 3 көбейтілген 250 десек. Никакой 250. 70 десек, е? 70 ол 210 теңге болады. С деген тәсіл бір үлкен. Ол жаңағы 400 грамм, 2 кішкентай 250-200-ден 500 грамм болады, е? Сонда бұл 900 грамм болады, бұл
Bu epatka da şekeni, no bağasını esiptip kürük. Tak ülkönden bir ödegenin 105 denge. Kosasın kişiden 2 ödegenin 140 denge baladı ya. Sonda 105'ke 140'da kossan 245 denge baladı. 245 denge. Ot yendi bağasını salsıtırk bürük ya. Önde bağası en arzanı kaysısı bizde. Bat əsli qoy, en arzanı bat əsli baptır ya. Bat əsli. Bat əsli yendi en arzı ağız akşa tölü kürük qoy. Ya 650 gram paydiyot. Bağası 175 denge. En bizge onda jashikter tandap alıp tiyimdi ekenin anıktaңыз dey. Tiyimdisi bağası az koyun. Biz qatada akşaga balansты көрөмүз koy. Sonduktan onun en tiyimdi tәсіл мынау болып келип тұр koy. Ba, da. A жауап болот деген. Ba тәсіл. Так, енді 8-ші есеп. Сегізінші есеп айтады. Есептеңіз дейді просто, иә? Есептеу керек, ол үшін қайтеміз жа. Үштің бактериалы деген жақшаны сыртына шығарайық біз. Бес дегеніміз ол үштің бактериалы көбейтесің, төртке и беске көбейту керек, да? Азайтылған төрт дегеніміз үштің бактериалы көбейтілген төрт болады дейміз, иә? Қосамыз 6-ның бактериалы дегеніміз 3-ның бактериалы көбейтесің 4-ке, көбейтесің 5-ке, көбейтесің 6-ға. Астында 3-ның бактериалы бар, иә. 3-ның бактериалын жақшаның сыртына шығарсақ, жақшаның ішінде 4 пен 5-ті көбейтсең 20 болады. Азайтасың 4 болады. Мына жақта қосамыз 4 5-ің 20, 120 болады, иә. 4-5'in 26 bin köbeysek 120 bolat. Aslında 3'tün bakteriyalı var da. 3'tün bakteriyalı kıskarat. Yendi sandar desip deyimiz. Mejerde 140. Odan 4 yazıysak 136 degen sanga. 136. Cevabısı bolat. 9'un çesimde. Кестеде топтағы адамдардың жастары көрсетілген дейді. Егер бір жұлдызша белгісі адам санын көрсет, егер бір жұлдызша белгісі адам санын көрсетсе, адам санын көрсетсе бір жұлдызша белгісі, онда барлық ұлдардың жастарының арифметикалық ортасы дейді. Барлық ұлдардың жастарының арифметикалық ортасы. Бірінші рет мына кестеден ұлдар деген тауып алайық, иә. Мына ұлдар, мына ұлдар, қыздар бізге қажет жоқ пока, да. Сонда бір жұлдызша дейді. О, біз білмейміз. Бір жұлдызша дегеніміз екі адамның саны ма әлде үш адам саны ма, айту. Бәрі жұлдызшалардың бәріндегі сан біреу деген. Сонда бізде орташа ұлдардың арифметикалық ортасын, жастардың ортасын тап десе, оны біз былай табамыз арифметикалық ортасын, иә. Бірінші 18 жастағы ұлдардан 3 топ бар. 3 жұлдызша бар деген сұға біткен. Иә. Оған қосамыз 20 жастағы ұлдардан, ал жігіттер ғой бұның, бар ұлдар емес, иә. 20 жастағы ұлдардан онда да 3 жұлдызша бар, иә.
Вот мына барлыгынын жасы дегенбиз. Энди осуну барлык улдардын санына бөлөмүз. 3 жылдызча кошсомуз тагы да 3 жылдызча болот дегенбиз, я. Сонда үстүндө мына жерде 3 жылдызчаны жаксан сыртына чыгарсак, 3 жылдыз санын жаксан сыртына чыгаратын болсак, ичинде 18 кошулган 20 ол 38 болот, я. Aslında 2 көбөйтүлгөн 3 жылдызча болот, я. 3 жылдызчадар бүтүп кыскарып калат. 38'ди 2 бөлсөң 19 болот. Сонда орточо жасы алардын 19 болот экен. Я, мындай чыгарууга болот. Энди 10-чу эсепти көрөйүк. Сурак белгисинин орундагы санды аныктаңыз дейт. Сурак белгисинин орундагы санды аныктаңыз дейт, я. Вот биринчи эсептеп көрөйүк. Биринчинин бир бурушунда 20 деген сан бар, бирөөндө 30 деген сан бар, бирөөндө 10 деген сан бар. Осуну бир санга бөлсөк, ал 6 деген сан чыгат. Неше деген сан? 20 30 30 60 60 10'a bölü керек, я. 10 деген санға бөлөт екенбіз бұны, я. Келесі бір бұрышында 12 деген сан бар. Оған қосамыз 17 деген санды қосамыз. Оған 13 деген санды қосамыз. Сонда бұл да 6 шығу керек. Бұл 6 шығу үшін не істейміз біз? Мынаның қосындысы 30 42 болады. 42-ні 7-ге бөлсек, 7-ге бөлсек 67 42 болады. То есть 10-нан 3-ті алып 7 қалды, я. 10-нан 3-ті алып 7 қалды дейміз. Енді aslında 10'dan 3 de azayttık. Mına 10'dan 0 de azayttık. 10 çıkat. Mına canağı 10'dan 3 de azayttasın. 7 çıkat. Yendikisi 7'den 3 de azayttığımız gerek sonunda. 7'den 3 de azayttık. 4 деген сан чыгат. 4. Сонда мыналардын кошумчасын теперь 4'кө бөлү керек. 19 косамыз 12 косамыз 5 14'кө бөлөйк. Үстө сонда мына мына 31 36 болот. 36'ны 4'кө бөлсөң 9 деген сан чыгат. Сонда жообу 9 деген сан экен, я. Вот осындай болот экен. Осымен бұл нұсқаның бөлігін талдау аяқталды. Назарларыңа рахмет. Балдар сау болыңдар.